балаларға арналған тегін үйірмелер мен секцияларға елу миллиард теңге қажет бұл туралы спорт және дене шынықтыру өсе жөндегі комитет өкілдері айтты қаражаттың жетіспеушілігі үйірмелердің жұмысы мен балаларды оқытуға кедергі болып тұр қазір тегін үйірмелерге 70 мыңдай бала қатысады ал спорттық бағыттағы үйірмелерге 32 мыңдай бала кезекте тұр арт спорт еду қауымдастығы ел ордадағы балалардың тегін спортпен шұғылдануға бөлінген миллиар, бір миллиард бір бүтін оннан үш миллиард теңге мақсатты игерілмегенін айтады